исламдағы көркем мінездердің ішіндегі жомарттықтың алатын орны қандай? Бәріміздің келіп тоқтаған соңғы сөзіміз мынау болды дейді. Сараң адам ешқашан сыйлы болған емес дегенге тоқтадық дейді. Яғни адамның жомарттығы болмайтын болса, ол басқа мінездерін көрсетпейді. Беруші қолға қандай пайда бар? Халық кімді жақсы көреді? Халық жаңағы беретін адам жақсы көреді. Халық кімді жамандамайды? Беретін адам жамандамайды. Бұл басқалардың ішіндегі бағанағы кез келген уақытта оянып кетуі мүмкін болып тұрған жаңағы қызғаныш деген сияқты нәрселерді жояды. Мұқтаж адам сол қалпында, сол күйде мұқтаж болып жүре беретін болса, біздің қоғамымызға тиер кесірі қандай? Ал сен қай кезде бересің оны жақсылық жолына? Сен әлі өзің денің сау, мен әлі тағы бір 50-60 жыл өмір сүремін деп тұрған кезіңде дейді. Кедейліктен қорқып, байлықты қалап, және өзің дүниеге құмар болып тұрған кезінде, сау болып тұрған кезінде бергенің абзал деп тұр ғой. Неге алтын, күміс ыдыстан тамақ ішпеңдер дейді. Өйткені ғалымдар жаңа хадистің шархында түсіндіреді, бұл кедейлердің көңілін сындырады дейді, көңілін қалдырады дейді. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен, сіздермен қайта жолыққанымызға қуаныштымыз. Алдыңғы сұхбатымызда жұмсақтық және кеңпейілдік тақырыбын қозғаған болатынбыз. Ал бүгінгі талқылайтын тақырыбымыз жомарттық болмақ. Дастан ұстаз, қош келдіңіз. Енді өзіңізге алғашқы сауалым, исламдағы көркем мінездердің ішіндегі жомарттықтың алатын орны қандай? Осы жайында айтып берсеңіз. Бисмилля, вальхамдулилля, уассалату вассаламу аля расулилля. Бұл исламдағы көркем мінездердің ішіндегі ең маңыздысы деп айтсақ та болады. Өйткені енді жалпы барлық мінез адамда бір-бірін толықтырып тұрады ғой. Мысалға бір мінезі болып, немесе бірнеше мінезі болып, жақсы мінезі болып. Дәл жомарттыққа келген кезде кенде болып қалса, адам сараң болып қалса, ол басқа жақсы мінез құлықтарының көбін жойып жібереді. Оның сараңдықтың көлеңкесінде ол көрінбей қалады. Сондықтан да имам Ахмад бір сөзінде айтады, біз бірнеше үлкен өз заманында ғалымдарды айтады енді. Сол бас қосып отырдық дейді бір жерде. Сөйттік те бәріміздің келіп тоқтаған соңғы сөзіміз мынау болды дейді. Сараң адам ешқашан сыйлы болған емес дегенге тоқтадық дейді. Адамның жомарттығы болмайтын болса, ол басқа мінездерін көрсетпейді. Жомарттығы болмайтын болса, ол басқа артықшылықтары, адами қасиеттері соның жаңағы көлеңкесінде қалып қояды. Бұл мінез басқа мінездердің арасындағы ең маңыздысы деп отырғанбыз. Ислам енді адамды қашанда дүниеге келген кезде қолы ашық болуға, кең болуға шақырады. Сондай аяттардың бірінде Алла Тағала айтады: "Астағфиру билла, аллазина юнфиқуна амвалахум бил-лейли ван-нахари сирран ва алания." Мал дүниелерін күндізде, түнде де, жасырында, жарияда Алланың жолында жұмсайтындар. Алланың жолы деген бұл жерде өте кең ауқымды жақсылық жолдар ғой жалпы. Өзінің тіпті бала шағасына жұмсаса да сондай пайдалы, адал, рұқсат етілген нәрселерге деген сөз ғой. Фалахум ажрухум инда раббихим, олардың Раббыларының құзырында сауабы болады. Вала хауфун алейхим вала хум яхзанун, және оларға қорқыныш та, уайым қайғы да болмайды дейді. Бұл жерде қияметтегі және дүниедегі сәттер айтылып тұр ғой. Әсіресе қиямет күнінің сипатталған кезде бір белгісі, адам қатты қорқады, қатты уайымға түседі. Менің жағдайым не болады деген, қазір амалдап терім қай жерімнен беріледі, оң қолымнан беріле ме, сол қолымнан беріле ме, немесе таразымда жақсылығым көп бола ма, жамандығым көп бола ма, маған қандай шешім шығарылады деген сияқты қатты уайымның үстінде болады ғой. Ал сондай адамның ең қатты қиналатын сәтінде оны алып шығатын тағы да осы жомарттық мінез екен. Енді мына жерде маған кітапта қатты қызық болған бір жері, Шейх Ғазали, кітаптың авторы, айтады, мұсылман дейді, мал дүниесін фи маталиби нафсих дейді, өзіне ғана керек, өзінің ғана қажеттіліктері бар ғой адамның, соған ғана жұмсап жүрмеу керек дейді бүкіл мал дүниесін. Ол малының бір бөлігін әрдайым запаста дейміз ғой, қалай айтсақ, бір керек болып қалады деген нәрсемен ұстау керек, бірақ кімге керек болып қалады? Өзіне емес тағы да. Бір мұқтаж біреу сұрап қалуы мүмкін, бір қиналған мұқтаждың бір қажетін өтеуге жарап қалуы мүмкін деп, басқаның жағдайын ойлап бір бөлігін алып қалу керек дейді. Қараңызда, демек бұл жерде тағы да эгоистікке емес, керісінше
басқаның жағдайын ойлауға, басқаға жанашырлық танытуға, иә, басқаларға қамқор болуға шақыратын, жомарттықтан туатын қаншама мінездер ғой енді бұл жерде. Сонда адам мал дүниесінде неге ол біреудікін ойлап жүру керек деген кезде басқа бір аятта айтады: "Ва атизал қурба хаққаху", жақыныңа, жақын деген ағайын туыс қой, хақысын бер дейді. Хаққаху деп, яғни оның ақысы, сенің мал мүлкіңді ва фи амуалихим хаққун деді ғой басқа бір аятта. Олардың жалпы бай дәулетті немесе жағдайы бар, немесе өзінен артылатын мал дүниесі бар адамның мал дүниесінде басқалардың ақысы бар деді. Кәдімгі оның үлесі ол. Кәдімгі саған беріп қойған, керек кезде алам деген үлесі сияқты өзінің үлесі дейді. Оны неге? Алла тағала белгілеп қойғанда солай. Уәл мискина ва ибнас сабил, мискін және жолда қалған, басқа да мұқтаждар деген сөз ғой. Уәла тубаззир табзира, оны ысырап етпе дейді. Адам өзіне жұмсай берсе, ол жұмсайтын нәрсе шыға береді. Анан алам, мынан алам, анда барам, мында барам. Бір адам кішкентай ғана өңешімен бір алақандай ғана қарнымен, ол асқазанымен біраз дүниені жеп қоя алады. Қазір адам нәпсі деген ол тоймайтын нәрсе ғой. Дүниеде нәпсі тоймайды. Сондықтан ол қазір мен өзіме жаратам десең, жарататын нәрсе табыла береді деп тұр ғой. Бірақ өзіңді тоқтата біл, бағанаға айтылған аяттағы адамдардың ақысын ұмытпа және ысырап етпе дейді. Қажеттіліктен асқаннан кейін ысырап болып кетеді ғой енді. Иннал мубаззирина кану ихуана шаятин, өйткені ысырап етушілер олар шайтанның бауырлары дейді. Шайтанға соншалықты жақындығын, енді адамның жақыны бауыры ғой, шайтанның бауырлары. Ва кана шайтану ли роббихи кафура, ал шайтан болса Раббысына қарсы шыққан дейді. Соған еріп сен де қарсы шығып тұрсың осы ісіңмен деген сөз ғой. Ал хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтады: "Я бна адам, ей адам баласы, иннака ин табдулил фадла хайрун лак", егер фадл деген бұл жерде өзіңнен артылған мал ғой енді. Соны жақсылық жолға жұмсасаң, өзің үшін жақсы. Айналып келгенде пайдасы өзіңе деп тұр, оның қандай пайдалы екенін жаңа келесі сұрақтарда айтамыз. Ва ин тумсикху шаррун лак, егер оны да ұстап қалсаң, өзіңнен артылған малды да ұстап қалсаң бермей, онда ол өзіңе жаман. Уәлә туламу аля кафафин, кафаф деген бұл жерде жаңағы артық емес, кем емес, өзің қажетіңе жұмсаған мал үшін сен жазғырылмайсың дейді. Неге өйттің деп, енді Алла тағала ең басты шартты қойды: адалдан тапты, адалға жұмса деді. Ысырап болмасын деді. Сол көлемде, сол шеңберде жұмсалып жатса, оған ешқандай саған сөгіс немесе жазғыру жоқ. Уабда биман таул, және көмектескен кезде де өзіңнің қарауыңдағылардан баста дейді. Отбасы, бала шағаң, одан артылып жатса бірге туған бауырларың, одан артылып жатса ағайын туыс жақындарың, сөйтіп кете береді ғой. Уалиядул улия хайрум минал ядис суфля, және беруші қол алушы қолдан артық дейді. Жақсырақ дейді. Енді бұл Алланың алдындағы дәреже, сауабы, ертеңгі күні алғанның сауабы бар деген нәрсе жоқ қой. Мысалға бір өзінің мұқтаждығын өтеп біреуден көмек алса, оған сауап беріледі деген нәрсе жоқ. Керісінше берген адамға сауап беріледі. Енді бұл жерде былай шыққан кезде артықшылықта қалатын, пайдада қалатын сол беріп отырған адам ғой. Ал сыртпен дүние көзімен қарасаң, керісінше ол зиянға ұшырап жатқан сияқты. Малы кеміп жатыр, азайып жатыр мысалға. Және аятта тағы бір қызық нәрсе айтады. Кейде енді адам бәрібірдей жомарт бола алмайды. Мал оның үстіне бізге қатты жақын нәрсе. Біз оны жақсы көреміз. Сол үшін де аля хуббихи деп айтады Бақара сүресінде, сүйіп тұрып, жақсы көріп тұрып береді деп. Яғни ол бір жерінен жұлып алып берген нәрсе ғой енді. Сонда ва имма ту'ридунна анху мубтигаа рахмати мир раббик тарджуха, егер жаңағыдай мал дүниеңді бағанаға айтқандай бейнеде бере алмасаң, өзің бірақ Раббыңның мейірімін үміт етсең, сонда да жақсылыққа кенелгің келсе, фақул лахум қаулан майсура, ең құрғанда оларға жақсы сөз айт дейді. Кейбіреулер болады, бермейді, оның үстінде зекит мысалға, сен ақ өстесінде жүресің, жұмыс істемейсің ба өзің деген сияқты. Бұл жерде тағы бір момент бар. Бұл мал дүниені Алла тағала сен жұмыс істегендіктен, не болмаса сен ақылды болғандықтан, еңбекқор болғандықтан беріп жатқан жоқ. Ол жерде сенен де мықты, ақылды, сенен де жаңағы көп еңбек ететін, немесе бағана қабілеттері сенен де көп адамдар бар, бірақ сенің тапқанын таба алмай жүрді. Бұл Алланың хикметімен беріледі. Әркімге ризық несібе деген ол ажал сияқты ғой. Біреуге аз, біреуге көп ғұмыр жазған Алла, біреуге аз, біреуге көп несібе жазады.
Сондықтан оны мен таптым, мен сияқты сен де таппайсың ба деген сөздер ол артық сөздер да. Ол Алла тағала бір хикметпен берді, оны да сенің алдыңа бір хикметпен алып келді, сенің иманыңды сынады, сенің жомарттығыңды сынады деген сияқты. Сондықтан ондай сөздерден бас тартып, керісінше енді сараңдығын жеңе алмасаң да сөзге сараң болма деп тұр ғой. Бауырым, бір күн болар, бұл қиындықтан да шығарсың деген сияқты бір жеңіл жақсы сөзбен оны шығарып сал дейді. Ұстаз, жалпы енді жомарттықтың сипатын білеміз. Жомарт болу үшін белгілі бір деңгейде мал мүлкі болу керек, беруші қолдан болу керек деген секілді. Енді адамдар және біз мал мүлікті өзіміз үшін жинаймыз ғой. Енді сізге сұрағым, не үшін жоқ жітікке мал дүниемізді олармен беруіміз керек және бөлісуіміз керек? Не үшін бұл жалпы міндеттіміз бұл нәрсеге? Осы жайында айтып берсеңіз. Алла тағала адамзат қоғамын солай жаратқан, бір-біріне тәуелді, бір-біріне мұқтаж етіп. Құранда оны сухрия дейді, сендерді бір-бірлеріңе бағындырдық дейді. Яғни адамзатты солай бірлікке, татулыққа, бір-бірімен тауын дейді, бір-біріне көмектесіп, бір-біріне жәрдем беріп, бірігіп өмір сүруге үндейтін істер көп. Соның бірі осы дүниелік мұқтаждық. Мысалға қарапайым қызметтер бар ғой, мамандықтар бар. Мен өзім мысалға кәсіпкер, саудагер болсам да, белгілі бір жаңағы жылу, жарық орнататын деген сияқты, немесе ұстаның қызметіне мұқтажмын ғой. Менде ол материалдардың бәрі болса да, мен соны істеп жаратып беретін адамның қызметіне мұқтажмын. Сондықтан соған ақысын төлеймін. Ол адамның өзі дәл сол кезде басқа біреуге мұқтаж деген сияқты. Дүниелік тұрғыдан да адамдар бір-біріне солай мұқтаж қылған Алла тағала. Және бұл жерде жаңа айтып жатырмыз ғой, неге мен бөлісуім керек деп. Алла тағала солай бізді дүниеге, енді адамды құртатын нәрселердің бірден бірі ол дүниеге деген ашкөздік, шамадан тыс құмарлық. Мысалға оны жәннаттағы Адам алейхиссаламның, Хауа анамыздың мысалымен Алла тағала түсіндіріп берді. Бүкіл қалағаныңша мына жәннаттан же деді, тек мына жеміс ағашына тиіспе деді, оның жемісіне жолама деді. Бірақ адамның көзі қызығып, сонда да осы нәрсені тұтынып қойды. Содан ол жәннаттан қуылды деген сияқты. Енді осы бір құмарлықты, осы бір дүниеге деген шектен тыс махаббатты басу үшін Алла тағала оны бүйтіп жылына бір рет зекет қылып, былайынша уақытта нәпіл садақа қылып, ағайын туыстың ақысы қылып беруді міндет етіп қойды. Сол үшін адам дүниеге тым беріліп, мынау жаңағы Зилзала сүресінде де айтады ғой, жер ақтарылып, астындағы алтын, күміс байлықтардың бәрін бетіне шығарып тастайды қиямет күні. Сонда адамдардың бәрі келіп, мен мынау үшін қолым кесілді, яғни ұрлық жасаған ғой. Мен мынау үшін ағайынмен араздастым, мен мынау үшін бауырыммен көріспей кеттім деген сияқты сол жердің шығарған байлықтардың бәрін нұсқап жаңағы сөздерді айтады екен де, сосын соңында ешкім ештеңе алмай кетіп қалады дейді. Ертең қиямет күні түкке жарамайтын бір қоқыс құсап қалатын нәрсеге бола дүниедегі арадағы сыйластықты, арадағы ізет құрметті, арадағы сондай бір жақсы нәрселерді, жақсы қасиеттерді жоғалтпаңдар деген да. Яғни адам өзінің адам деңгейінде қалу үшін ол белгілі бір нәрсеге құл болмау керек та. Мысалға, біз не үшін Алланың құлы дейміз? Алланың құлы деген тек қазір кейбіреулер, ой, мен құл емеспін, мен Құдайдың баласымын дейді, анау біреу айтады. Мен Құдайдың құлы дегенге келіспеймін, мен болсам Құдайдың баласы болам дейді. Енді бұл жердегі Алланың құлы деген сөз басқа еш нәрсенің құлы емес деген сөз ғой. Мысалға, Алла бар деген кезде біз ла иляха иллаллах дейміз ғой. Алладан басқа Құдай жоқ дейміз. Басқа Құдай болуға лайық зат жоқ, тек қана Алла лайық дейміз ғой. Сол сияқты біздің өтіп табынатын, біздің соңынан жетегінен кететін, соның құлы болып кететін басқа еш нәрсе жоқ. Біз Алланың ғана құлы боламыз деген сөз. Мен еркінмін деген сөз да. Нұриддин Айтыр деген ғалым сөйтіп түсіндіреді. Мен азатпын деген сөз дейді. мен өзім еркіммен, өзім көзқарасым, өзім ойыммен жүремін. Қалаған нәрсемді істеймін, қаламаған нәрсемді істемеймін деген сөз дейді. Неге? Өйткені дүниенің құлы болатын болса, сол дүние бұйырған нәрсені ғана істейді. Дүние оған бауырларыңмен араздас, есігіңді тарс жап, ешкімге ештеңе берме десе, енді дүниенің де бір бейнелі түрде сондай бұйрығы болады, ол соны істейді. Сонда ана дүниеге шектен тыс махаббат оны дүниенің құлы қылып тұр ғой. Тәуелділік кез келген, мысалға қазір мынау жаңағы құмар ойындарына тәуелді адамдарды көріп жатырмыз ғой, олар үшін ешқандай қасиет жоқ. Әке ма, шеше ма, ешқандай бір ардақты нәрсе жоқ дүниеде.
ол бәрінде аттайды, бәрінде алдайды, мысалға өзінің туған бауырларын алдап кетеді. Сондай нәрселерге барып тұр. Неге? Ол сол нәрсенің құмарлықтың құлы болып кетіп тұр да. Алла тағала маған құл болыңдар деген кезде жаңағы нәрселердің бәрінен тәуелділіктен ажыратады ғой адамды. Сол үшін мынау адам не үшін беру керек? Өзінің еңбегі, өзінің маңдай терімен тапқаны, оны неге басқа біреуге беру керек деген кезде, бұл сол жаттығу ғой. Міне мен дүниеге байланып жатқан жоқпын. Міне бұл дүние мен үшін қатты маңызды емес. Мен үшін сол дүниені беріп жатқан Алланың ризалығы маңызды. Мен үшін арамыздағы 5 күндік дүниедегі ағайындық маңызды, сыйластық маңызды деп айналасына сол нәрсені шашып жүруі адамның еркін екенін, бағанағы айтқандай азат екенін көрсетеді. Ұстаз, тамаша. Енді жоғарыда айтып жатырмыз ғой, жомарт жандар мал мүлікті беру керек деп міндеттеп жатырмыз. Енді осы тұста беруші қолға қандай пайда бар? Жалпы енді жомарт жандарға қандай пайда бар? Осы жайында айтып берсеңіз. Ақыретте де, дүниеде де. Дүниесін берген адам, бөліскен адам, ол бағанағыдай адамдықтың биік шыңына жетеді. Және бағанағы айтылған дүниеге деген құмарлықтан арылады. Содан соң адам жалпы не дейді, жаңағы берген адам сүйкімді болады, басқаларға жақсы болады, арада қарым-қатынасты орнатады. Мысалға ағайынмен жарасады. Ол деген дүние деген екі ортада жүретін үлкен бір дипломатиялық құрал ғой. Мысалы елдердің, мемлекеттердің арасында жүретін. Инвестиция болып келеді, қарыз болып келеді, басқа болып келеді. Сонымен арадағы достық орнайды, жаңа екі тараптың. Сол сияқты жақындардың, ағайын туыстардың арасында, бай мен кедейдің арасында, мысалға кейде сондай бір қоғамдарда пікір қалыптасып қалуы мүмкін. Неге? Адамда ол табиғатында бар нәрсе. Біз жаман мінезді, қазір айтайын, ішкі көре алмаушылық, қызғаныш деген нәрселерді біз түбінен, тамырымен жұлып алып тастай алмаймыз. Ондай нәрсе тек пайғамбарларға ғана берілген да. Мысалға біздің пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламды Жабірейіл періште, Микаил періште екеуі келіп, жаңағы жүрегін ашып, зәмзәммен жуып, ішінен бір қап-қара қою қанды алып шықты дейді ғой, бала күнінде. Сонда хәдә хаззу шайтани минк, мынау шайтанның сендегі үлесі дейді. Жаңағыдай жаман ойлар, жаман қасиеттерді салатын шайтанның ол түп тамырымен бағанағының бәрін жұлып тастады деген сөз да. Ол пайғамбарға ешқашан көре алмаушылық, қызғаныш келмейді. Оны ондай ойлар, ондай бір жаман нәрселер мазаламайды. Ал біз адам болғаннан кейін біз оны уақытша басамыз, уақытша өшіреміз, бірақ кез келген кезде ол оянады да. Адам табиғаты сондай. Сол үшін қазір мысалы кейбір қоғамда адамдардың арасында жаңағыдай бір көзқарас қалыптасуы мүмкін. Байлар деген жаман, олар деген сондай деген сияқты да. Ол өзінің адал еңбегімен, Алланың бергені ғой әрине, бірақ сонда да адал тауып жатса, өзінің адал жолмен мал дүниесін көбейтіп жатса, оның қай жері жаман, ол қалай ол қоғамға жек көрінішті, сүйкімсіз болу керек. Бірақ енді оны жаңағыдай ғой, бізде жария етеді, күшті, қымбат нәрселерді тұтынады, қымбат киінеді, қымбат жерлерге барады деген сияқты, соның бәрін көрген кезде адамның бір іштей қызғанышы оянып кетуі мүмкін да. Ал енді керісінше ол сол мал дүниесін беріп отырса, мұқтаждарға үй алып беріп жатыр, тағы осындай бір жерлерге көмектесіп жатса, оның әрдайым адам, мысалға қоғамда екі түрлі бай болуы мүмкін. Біреу тапқанын басады, тапқанын өзіне жұмсайды, екіншісі жаңағыдай жақсылықтар жасап жүреді. Жария жасай беруге болады. Ол ниетінде рия болмаса, басқалар көрсін, басқалар үлгі алсын деген мақсатта, менен де байлар бар ғой деп, мысалы біреулер айтады, мынан менен 10 есе жасап беретін адамдар бар ғой деп. Сол сияқты соларға да үлгі болсын деп жасауы мүмкін. Енді сол жерде халық кімді жақсы көреді? Халық жаңағы беретін адам жақсы көреді. Халық кімді жамандамайды? Беретін адам жамандамайды. Бұл басқалардың ішіндегі бағанағы кез келген уақытта оянып кетуі мүмкін болып тұрған жаңағы қызғаныш деген сияқты нәрселерді жояды да. Беру арқылы жоясың. Өзіңе келейін деп тұрған бір зиян, жамандық болса, соны беру арқылы кетіресің. Өйткені басқа қою ол әрдайым, мысалға өткенде де бір елімізде танымал шоу бизнес өкілдері, кәсіпкерлер бір жаңа пәтер сыйлап, бір жүздеген отбасына қуаныш сыйлап сөйтті ғой. Сол кезде мысалға оған дейін де оны мысалы әлеуметтік желіде жерден алып жерге салып жамандап жүрген адамдардың өзі, міне осындай болу керек деп мысалы мақтай шығады. Бірден сөйтіп мақтай жөнелді да. Бұл тірі мысал да бұл. Сондықтан берген адам біріншіден өзіне келетін қаншама зиянның жолын бөгейді. Екіншіден қаншама ортада ағайын болсын, мейлі басқа халық болсын, жақсы қарым-қатынас орнатады.
иә, және басқалардың да жақсы мінез құлықта болуына әсер етеді. Оның айта берсек өте көретін пайдасы өте көп. ұстаз, енді өзіңізге келесі сұрағым жоқшылық тақырыбында болмақ. Енді яғни егер мұқтаж адам сол қалпында, сол күйде мұқтаж болып жүре беретін болса, біздің қоғамымызға тиер кесірі қандай? Иә, пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам әрдайым дұға жасаған кезде, я Алла, мені кедейліктен сақта, я Алла, мені қорқақтықтан сақта, я Алла, мені сараңдықтан сақта, мені еріншектік, жалқаулықтан сақта деп біраз нәрселерден пана тілеген. Соның ішінде әл-фақрул мунси деген сөз келеді, ұмыттыратын кедейлік деп. Өйткені кедейліктің сондай енді бұл жерде қатты кедейлік қой, сондай зияны бар да. Ол сені Раббыңды ұмыттырады, ол саған жаңағы құлшылық ғибадатыңды ұмыттырады, ол саған адамғы жаңағы қасиеттерді ұмыттырады. Былайша айтқанда адамды аздырып, адамды сондай бір тоздырып жіберетін, күйге дейін жеткізетін, ол тағы бір себеп, ол кедейлік. Мысалға, кедейліктің екі түрі бар. Құранда 8 категория айтылады ғой, зекет алуға мұқтаж санатқа жататын адамдардың. Соның ішінде пақыр дейді, міскін дейді. Пақыр деген өз күнін өзі көріп жүр, өз бала шағасын өзі асырап жүр, бірақ зекет беретіндей халі жоқ. Малы енді азғантай бір жинаған бір ақшасы бар шығар, бірақ ол зекет беруге жетпеген әлі. Бұны пақыр дейді. Бұл да алынады. Екінші міскін дейді. Арабша сөздер ғой, арабшадан енген бізге де. Ол енді өте қатты тақырге дейміз ғой. Тақырге дейді, дымы жоқ енді. Бұл қазір біреу оған көмектеспесе, ол бүгін не жеймін деген уайым бар да ода. Сонда жаңағы жерден басталады да, бағанағы жерден аяқталады кедейліктің несі да, деңгейлері. Осы жерде бір нәрсе есіме түсіп отыр. Достоевскийдің «Преступление и наказание» деген шығармасы бар ғой. Соның ішінде басты рөлдегі кейіпкердің кедейлігінен басталады ғой, өмірі жоқшылық, жаңағы тамағын тауып жеу уайым, анау жаңа тұрып атқан, жалдап тұрып атқан үйінің ақысын төлеу уайым, соңынан жаңағы қылмысқа барады ғой енді. Сол жерде автор жазады да, мынадай бір нәрсе келтіреді. Адамның жаңағы кедейлігін ол да бөледі. Бедность дейді, нищета дейді. Бедность деген бағанағы енді әйтеуір күн көріп жүр. Нищета енді өте қатты тақыр кедейлік та. Енді сонда мынадай бір тұжырым айтады. Адам жаңағы күнін көре алатындай кедейлік кезде өзінің адами қасиеттерін сақтай алады дейді. Өйткені қатты байып кетпесе де, арманына жете алмаса да, әйтеуір күнін көріп жүр. Ал жаңағыдай тақыр кедейлікке түскен кезде адам өзінің адамгершілігінен айырылады дейді. Өтірік айтуға барады, жаманшылық істеуге барады, қулыққа, айлаға салады. Жаңа адам өлтіруге дейін барып тұр ғой бағанағы басты кейіпкер. Сол сияқты соны мысал алып келіп тұр ғой, негізі концепциясы осыған сәйкес қой. Бұл жаңағы пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам хадисімен үйлесіп тұр да. Егер біз қоғамдағы қатты кедейлікке түскен мұқтаж жандарды, мұқтаж отбасыларды біз сол күйінен көмектесіп, сол қол ұшын беріп, ол халден алып шықпасақ, ол қоғамды бұзады. Адам өзі қалаған неден емес, мен ол жаңағы бір кедей адам жаман, ол кедей адамдар бұзақы деп айтып тұрғаным жоқ. Бірақ адам ұзақ уақыт кедейлікте жүре берсе, ол адам азуы мүмкін. Соған бір себеп болуы мүмкін. Ол әрине ол жерде басқа да нәрселер бар. Бірақ бірден бір себеп осы болуы мүмкін. Әлеуметтік нәрсе ғой бұл да. Сондықтан сондай нәрсеге түсірмес үшін енді арадағы жеккөріштен басталады. Сен мысалы отырасың, анау шалқып өмір сүріп жатыр. Сол үшін де пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты ғой, өзі тоқ болып, көршісі аш болып жатқан мұсылман бізден емес деді. Ол мұсылман емес деді. Егер сұйық тамақ жасасаң, сорпасын көптеу қыл, көршіңмен бөлісесің деді мысалға. Осындай нәрселер. Неге алтын, күміс ыдыстан тамақ ішпеңдер деді. Өйткені ғалымдар жаңа хадистің шархында түсіндіреді, бұл кедейлердің көңілін сындырады дейді, көңілін қалдырады дейді. Сен мысалға тамағын тауып зорға жеп жүрсің, анау болса алтын ыдысқа тамақ құйып ішіп отыр, не деген құтырғандық дейсің ғой мысалға. Ол сенің неге көңіліңе тиеді. Сол сияқты нәрселерді мысалы пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам әдейі жасаған, және өзі мұқтаж адамды көрсе, сондай бір киімі тозып, сондай енді адам білінеді ғой сыртынан, сондай көрсе пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам қатты қамығатын болған. Неге бұлай болып кетті деп. Жарир деген сахаба айтады, біз күндіз дейді пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның жанында отыр едік, бір қауым ру ғой енді,
келді, жалаң аяқ, үстеріндегі киімдері жыртылып қалған, көбісі мудор деген тайпадан дейді. Сосын пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам көрді де оның түрі бірден бұзылып кетті дейді. Түрі бұзылып кетті дейді. Сөйтті де Біләл қайтты дейді, азан айтты дейді. Ол кезде азанды тек намазға ғана шақырмаған, азан хабарландыру ғой, жиналыңдар деген сөз да. Сөйтті де адамдардың бәрін мешітке жинады, ва ақама фасалла дейді. Сосын қамат түсіргізіп намаз оқыды, сосын хұтпа оқыды дейді. Ол жұма емес, басқа емес, былайынша кез ғой, хұтпа оқыды дейді. Құтпасында Алла Тағаланың мына аяттарын оқыды дейді. Я юханнас, ей адамдар, иттақу раббакум аллази халақакум мин нафси уахида. Сендерді бір жаннан жаратқан Раббыларыңнан қорқыңдар. Ва халақа минха заужаха, одан әйелін жаратқан. Ва батса минхума риджалан касирау ва нисаа, сол екеуінен адам мен Хауаны айтып тұр ғой. Көптеген еркектер мен әйелдерді таратқан дейді. Бәрің бір нәсілден шығып тұрсыңдар ғой деп еске салып жатыр да. Ваттақуллаха аллази тасаалуна бихи вал архам. Алла Тағаладан және ағайындық туыстықтан қорқыңдар. Инналлаха кана алейкум рақиба. Алла Тағала сендердің барлық істеріңді бақылап тұр. Я айюхаллазина аману, ей иман келтіргендер, иттақуллаха вал танзур нафсум ма қаддамат лиғат. Алладан қорқыңдар және әрбір жан ертеңгі күнге не дайындағанына қарасын деп айтады. Осы аяттарды оқыды. Сосын артынша мына бір сөздерді айтады. Лиятасаддақ ражулун мин динарих. Әр адам өзінің динарынан, малынан деп тұр ғой. Сол кездегі ақша ғой енді. Садақа берсін. Мен дирхамих, дирхамынан да садақа берсін. Біреу алтын, біреу күміс ақша ғой. Мен саубих, киімінен садақа берсін. Мен саи буррих, жаңағы бір сақ деген, екі алақан ғой. Бір сақ бидайдан садақа берсін. Мен саи тамрих, бір сақ екі уыс деп айта берейік, құрмасынан садақа берсін деп айтып келді. Уалау бешаққи тамратин дейді. Бір түйір құрманың жартысын бөліп берсе де садақа берсін деп айтады. Яғни сендер қалай бір қоғамда, бір қалада өмір сүріп жатып, біреулерің тоқ отырсыңдар, ал біреулерің жаңағыдай жалаң аяқ, киімдері жыртылған, түрлері әбіржіген болып келіп тұр алдыма деп пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам осы нәрсені айтты. Және айта берді, бір кезде адамдар ортаға әкеліп, жаңағы өзінің әркім берген садақасын үйіп тастады дейді. Сондай таудай үйіліп қалды. Сосын пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам оларға жаңағы мұқтаж адамдарға соны үлестіріп берді дейді. Қарасаңыз, әлгі адамның мұқтаждығын көрген кезде енді бағанағы айтқан оның ар жағында қоғамға, әлеуметке тиетін зияндарын есептеп тұр ғой енді. Бір жағынан сонда қалай бұл не қылған бауырмалдық деп тұр. Мұсылмандардың арасындағы не қылған бұл жік сондай ажыратып тұрған деп оған таңғалып тұр. Және мына бір нәрсені айтты дейді. Кімде кім исламда жақсы жол қалдырса, оның сауабын алады, және сол жолмен жүргендердің барлығының сауабын алады. Кім жаман жол қалдырса, сол сияқты оның күнәсін алады, онымен жүргендердің күнәсін алады деп. Бұл хадисті не үшін келтіреді? Шейх автор айтады, осындай мұқтаждықтарды өтейтін қауымдастық па, қоғамдық бірлестік па, сондай бір нәрселерді жасап, адамдарды сол басқаларға көмектесуге үндеп, шақырып, сондай бір істейтін болса, сол исламда құп көріледі деген сөз ғой. Қазіргі күні мешіттің жанындағы зекет қорларының ұйымдастырып жатқан, үйлестіріп жатқан жұмыстар ғой. Мысалға 100 отбасына қайырымдылық береді, жаңағы сондай кәсіпкер азаматтардың басын біріктіріп, бір отбасына пәтер сыйлайды. Сол нәрселерді пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам ол сенен көріп, басқалар істейтін болса, ол сауабын алады деген сөз дейді. Рахмет ұстаз, біраз ақпаратпен бөлісіп жатсыз. Шынымен де бізге қажетті керекті дүниелер деп білем. Енді келесі сауалым өзіңізге. Ұстаз, енді жомарттықтың хикметі, даналығы, сыры неде? Осы жайында айтып берсеңіз. Адамның бойындағы тағы бір жаман қасиет ол өзімшілдік, эгоистік дейді. Өзінің ғана қара басын ойлау. Бұл бара берсе, бұл сондай деңгейге дейін жетеді. Адам өзінің ата-анасын да ойламайды, өзінің туған бауырларын да, керек болса өзінің отбасын да ойламайды. Тек менің басым ауырмаса, менің ішім ауырмаса, менің жағдайым жақсы болса болды. Отбасым не жесе о жесін. Тек өзінен туған балалардың өзін ойламайтындай халге дейін кетіп қалады. Қазір көріп жүрміз ғой, сондықтан отбасыларда небір жаңағы көзін мөлдіретіп тастап кетіп жатыр балаларын, ол өзінің қараған басын ойлап жатыр. Өткенде анау ерекше балаларға арналған орталықтарға бардық, сол жерде жаңағыда солардың жаттығу жасайтын құрал жабдықтарын зекет қоры сыйлап, сол шараға қатысқанбыз. Сол кезде сол жердің бастығы айтып жатыр да, әйел кісі екен. Бұл жерде енді кімдер жатыр, қандай балалар деген кезде
сол асыраушысыз қалған жалғыз басты аналардың балалары дейді да. Айтжан, сонда қалай олардың әкелері қайтыс болған ба не істеген? Мен айтайын дейді, сол кезде ана кісі айтады, 90% баласының сондай ауру науқас екенін естіген кезде тастап кетеді дейді. Отбасын тастап кетеді да. Енді бұл бір жағынан жауапкершіліктің жоқтығы, әлсіздік. Бұл да бір кішкене сынақ қой. Сол сынаққа төзе алмай тастап кетеді. Ертең жүрем ба, сол ауру баламен возиться етіп деген сияқты нәрсе ғой енді. Өзінің жағдайын, қу басының қамын ойлайды да кетіп қалады. Сондайға дейін бармас үшін бұл жомарттық, бұл жаңа мал дүниемен бөлісу деген нәрсе адамның ішіндегі жаңағы өзімшілдікті кетіреді ғой. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам жалпы қиямет жақындаған кезде болатын көптеген нәрселерден хабар берді. Сөйтті де иннакум талқауна баъди асаратан деді. Сендер менен кейін үлкен өзімшілдікке жолығасыңдар деді. Әр адам өзінің құбасын ойлап кететін болады деді. Солған жолыққан кезде не болады? Фасбиру хатта талқауни инда хауди дейді. Мені Каусар бұлағымның жанында кездестіргенше сабыр етіңдер дейді. Бұл сондай бір дертке ұшырайды қоғам. Ол жерде тек қана сабыр етуден басқа амал қалмайды деп тұр ғой. Енді осылай кете береді, осындай басталады бәрі. Соның алдын алу үшін бұл Алла тағала мал дүниеден бізді ажыратып жатыр ғой. Және пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтады: "Уала сахиба канзин ла яфалу фихи хаққаху илля жаа канзуху яумал қиямати шужаан ақра." Малдың қазына деп енді жинап отырған малын айтады ғой. Қазына мысалы жердің астында көміліп жатқан болса, адамның қолында қазына ол өзінің астына басып отырған, жинап отырған, ешкімге бермей, бөліспей отырған, зекетін де бермей отырған деген сөз ғой. Сондай малдың егесі қиямет күні келеді екен. Оған егер хақысын бермейтін болса, бағана зекет ештеңесін бермейді, ол мал дүниесі оған сондай бір улы шағатын жылан бар ғой, сонда жыланның бейнесінде келеді. Ятбауху фатихан фаху, аузын ашып оның ізінен қуады дейді, жаңа егесінің. Фаиза фарра минху самиа ман юнадихи, егер ол қашса, енді жыланды көрген адам қашады ғой, өзінің мал жылан бейнесінде ізінен қуып жатқан кезде ана егесі қашса, артынан былай деп дауыстайды дейді: "Хуз канзакаллази хаббата", жасырып келген дүниеңді ал, қазынаңды. Фа ана анху ғанiyun, мен оған мұқтаж емеспін деген дауыс шығады дейді. Алла тағала айтады ғой, жаңа былайша айтқан кезде астыңа жамбасыңа басып келген, ешкімге бермей, не ағайын не туысқа таратпай келген малымды алма, керек емес маған. Маған оны дүниеде беруің керек деп тұр да. Маған деген менің жолымда деген ғой. Яғни адам сол қиямет күні өзінің тапқан мал дүниесінің, яғни жиған мал дүниесінің егер бағанағы ислам талап ететін талаптары орындалмаса, керісінше өзіне азап болып, керісінше өзіне кесір болып келетінін айтып тұр ғой. Тағы бір хадисте пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтады: "Яқулул абду мали мали", адам малым деп айтады. Енді малым деген жинай береді деген соң. Ва иннама лаху мин малихи саласун, оның малы, яғни малым деп отырғаны ол үшеуі ғана дейді. Ма акала фа афна, жеп тауысқаны біріншісі. Ау лабиса фа абла, киіп тоздырғаны екіншісі. Ау аъта фа ақна, және беріп қалдырғаны дейді. Біреуге беру арқылы өзіне алып қалғаны. Ва ма сиуа залика фа хуа захибун ва тарикуху линнас, ал қалған ол кетеді, адамдарға қалдырып дейді. Сонда біздің бергеніміз керісінше ол конвертация сияқты ғой, ол сауапқа айналып қияметте алдымыздан шығады. Ал қалғанның бәрі іштің, жедің, дүниеде рахатын көрдің, дүниеде қалды. Сол үшін де пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам құрбан шалып, құрбандықтың еті не қылдың Айша деп келеді ғой үйіне. Сонда бір сирағы ғана қалды, қалғанның бәрі кетті деген кезде: "Ей Айша, бір сирағы кетті, қалғанның бәрі қалды демейсің бе?" дейді. Айша анамыз таратып жүрген ғой сауапқа бәрін кедейлерге. Сөйтіп өзімізге бір сорпаға деп алып қалғанда бір бөлігін. Соны қалды деп айтып тұрады. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам керісінше бұл кетті. Ішіміз жеп қоямыз болды. Анау адамдарға таратып бергенің қалды. Сол біздікі. Ертең ана өмірде қияметте алдымыздан шығатын сол деп жатыр да. Және айтады, бір күн сахабаларға айтты дейді: "Айюкум малу варитихи ахаббу илейхи мин малих", сендердің қайсысыңа, яғни өз малдарыңнан гөрі мұрагерлеріңнің малы сүйкімдірек дейді.
сенің өзіңнің мал дүниең болған жақсы ма, әлде мұрагерлеріңнің мал дүниесі болған жақсы ма деген кезде барлығымыз айттық, о Алланың елшісі, ондай ешкім жасамайтын шығар. Бәрімізге өзіміздің малымыз жақсы. Біреудің малы деп айтып отпайсың ғой. Сонда оның малы жаңағыдай жұмсап жақсылық жолдарға ана жаққа жібергені деп айтты дейді. Ал мұрагерінің малы ол жаңа жинап сақтап ешкімге қимай қалдырғаны дейді. Сонда пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам жерде көзін ашып адамдарын жеткізіп тұр да, сен сөйтіп тығып жасырып келген бәрібір ертең біреуге қалады. Сонда сен өзіңнің емес айналып келген кезде біреудің малын жинап келе жатсың ғой, өзіңе емес біреуге мал жинап келе жатсың ғой деген нәрсені айтыпты да. Сол мал саған сондай қимастай керек па, онда оны шығар да ана жаққа жібер, ертең ол сенің өзіңнен бұрын барып алдынан күтіп алады деп тұр да. Сол сияқты Алла тағаланың адамның ғибадаттарын әртүрлі бағалайды. Біреудің намазынан гөрі біреудің намазы сүйкімдірек Алланың алдында, біреудің садақасынан гөрі басқа біреудің садақасы сүйкімдірек. Ол немен өлшенеді деген кезде, қараңыз, пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтады, әнта саддақа ва әнта сахихун шахих дейді. Өзің сау тұрған кезде және дүниеге сондай құштар болып тұрған кезде бергенің, ватахшал фақр ватамал ғина, кедейліктен қорқып бай болғың келіп жүрген кезде, одан сайын байғың келіп жүрген кезде, уәлә тумхил хатта иза балағатил хулқум, мына жан алқымға келгенге дейін күтпе дейді. Ол кезде ли фуланин кәза уәли фуланин кәза, малым анау малым мынанікі, мына малымды түгеншіге бердім дейді. Адам өлетін кезінде бөледі ғой мұрагерлердің арасында. Ол уақат кәна ли фулан, онсыз да олардікі дейді. Жан алқымға келген кезде айтпай ақ қой дейді. Ана үйді мына балаға бердім, ана жерді мына балаға бердім, айтпай ақ қой ол кезде дейді. Онсыз да солардікі ғой, сенен сұрамайды да дейді. Ал сен қай кезде бересің оны жақсылық жолына? Сен әлі өзің денің сау, мен әлі тағы бір 50-60 жыл өмір сүремін деп тұрған кезіңде дейді. Кедейліктен қорқып, байлықты қалап, және өзің дүниеге құмар болып тұрған кезіңде, сау болып тұрған кезіңде бергенің абзал деп тұр ғой. Сондықтан адам жаңағы кейбір сәттерде оның ғибадаты одан алдыңғы кездердегідей өлшенбеуі мүмкін да. Сіз енді өзіңізге келесі сұрағым, жоғарыда айтып жатырмыз ғой, жомарт болуымыз керек, садақа беруіміз керек деп. Енді осының барлығын жасап жүрген адам соңында өзіміз бір зиянға ұшырап қалмаймыз ба? Осы жайында айтып берсеңіз. Осы тұрғыда әркімнің бірінші кезекте қорқатыны осы. Және шайтан да адамның әлсіз жерін біледі ғой. Әш-шайтану яидукумул фақр дейді Құранда Алла Тағала. Шайтан сендерді кедейлікпен қорқытады дейді. Бірақ енді бұл да біздің иман әлсіз адамдардың берілетін тұсы да. Хасан аль-Басри болса керек, қателеспесем, үлкен табиғин ғалымдардың бірі айтады. Алла Тағала жомарт бол, жұмса, кедейліктен қорықпа деп қаншама аяттарда айтады. Бірақ соның ешбіріне жұбанбайды да адам. Шайтан бір жерде сендерді кедейлікпен қорқытады деген неге алданып қалады дейді. Яғни бұл сол үшін де әрине адам бірінші кезекте ойлайтын, ертең өзім мұқтаж болып қалмайын ба, өзіме керек болып қалмай ма деген сияқты. Бұл ислам біздің мал дүниеміздің бір 2% әрі кетсе зекеттің өзі парыз болатын жері 2,5% ғана беру да. 100% малының 2,5% беру. Бұл символикалық нәрсе ғой әшейін. Ырымның жасауы ғой. Одан сен де кедей болып қалмайсың, анау да байып кетпейді. Бірақ бағанағы нәрсе орындалу. Алладан бұйырды, мен орындадым деген нәрсе де. Дүние жүрекке кіріп тұр, мен одан ажырадым деген нәрсеге 2,5% жетеді да негізінде. Сол үшін де исламды ешқашан бүкіл мал дүниеңді таратып жіберіп өзің біреудің қолына қарап отыр демейді. Бір сахаба пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам сұрап келеді, Алланың елшісі, малымның түгелін Алланың жолына арнап кетсем бола ма дейді. Жоқ дейді. Жартысын ше дейді. Жоқ дейді. 1/3 берсем бола ма ең құрғанда дейді. Қалған 2 қалады ғой ма ұрпағыма? Болады, бірақ оның өзі көп деп айтады. Сөйтеді пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтады, сен балаларыңды, яғни ұрпағыңды біреуге қаратып, яғни біреуге қол жайғызып қалдырып кеткеннен гөрі, оларды мұқтажсыз, өз малын өзіне жететін қылып қалдырғаның әлдеқайда абзал дейді. Ислам өзіңді де ойла, ұрпағыңды да ойла, болашағыңды да ойла деп тұр. Бүкіл бәрін таратып жібер деп тұрған жоқ. Бірақ соның өзінде адам сараңдық қылады, соның өзінде қорқыныш болады.
кішкентай бір бөлігін беріп жатсаң да ойбай деп соның өзі керек болып қалатындай. Сол үшін пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам «Саласатун уқсиму алейхинна» дейді, 3 нәрсеге ант етемін дейді. Жай айтқаныма егер жүрегім тынышталмайтын болса, мен ант етіп айтамын деп тұр ғой пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам. Біріншісі «Ма нақаса малу абди мин садақа». Адамның садақадан малы кеміген емес дейді, ешқашан. Ондай болған да емес, болмайды да дейді. Ысыраптан басқадан кемуі мүмкін, бірақ садақадан ешқашан кеммейді. Ант етіп айтамын дейді. «Вала зулима абдун мазламатан сабара алейха илля задаху Аллаху биха иззан». Біреуден көрген зұлымдыққа адам сабыр ететін болса, Алла тағала оның абыройын өзі көтереді дейді. Абырой деген из үстем. Әлгі адамға бәрібір сені үстем қылып жібереді Алла тағала. «Вала фатаха абдун баба мас'алатин илля фатаха Аллаху алейхи баба фақрин». Адам сұраудың, яғни қол жаюдың есігін ашатын болса, Алла тағала оған кедейліктің есігін ашып тастайды дейді. Бұл жерде қараңыз, екінші жаққа да үндеу тастап жатады. Аналар малынан бұйыру керек екен, көмектесу керек екен деп, сен масыл болып жатып алма деп тұр ғой. Мен кедеймін, мен Құранда айтқан, маған беруің керексің деп, біреуге мойнына мініп алма деп тұр да. Егер жағдайың жетіп тұрса, егер денсаулығың жетіп тұрса, егер бүкіл мүмкіншілігің еңбек етуге болып тұрса, онда сен наныңды сұрап жеуіңе болмайды дейді. Тіпті хадисте келеді, басқа хадисте, кімнің бір күндік жейтін тамағы бола тұра біреуге қол жаятын болса, қиямет күні бет терісі ашылып қалған күйде келеді дейді адам. Сұраған адам бет моншағы түсіп қалмайды ғой, біз айтады ғой. Сол сияқты бет терісі ашылып қалған күйде келеді дейді. Неге? Өйткені ол бүгін жейтін тамағы бола тұра ол біреуге қол жайды дейді. Сондықтан мынаны да тыяды сұраудан, мынаны да бермей қоюдан тыяды. Осындай қылып балансты сақтайды. Бірақ мына жерде біздің мән беретін нәрсе, мен ант етіп айтам, ешкімнің ешқашан садақадан малы кеміген емес дейді. Сол сияқты тағы бір құдси хадисте айтады: «Я абди, ей құлым, анфиқ унфиқ алейк» дейді. Сен бер, мен саған берем дейді. Сенің берген малыңды Алла тағала өзінің қазынасынан беріп толтырып қояды да. Ядуллахи мал'a дейді. Алланың қазынасы толып тұр. Ла яғидуха нафақа. Оны ешкімге, яғни Алланың беруі азайтпайды. Саххаул лейли ван нахар. Алла тағала күндіз-түні беріп жатыр жомарт. Араайтум ма анфақа мунзу халақас самавати вал ард. Алла тағала аспандар мен жерді жаратқалы бері бергені бар ғой, адамдарға берген қазынасы. فإنه لم يغد ما بيده وكان عرشه على الماء. Ол оның жаңағы қазынасын еш кеміткен емес. Аспандар мен жер жаратылғалы бері Алла тағаланың беріп жатқан несібесі, оның қазынасын еш кеміткен емес. Оның аршысы судың үстінде, ва биядихил мизан, оның қолында таразы бар. Яхфиду ва ярфа, біреуді көтереді, біреуді түсіреді дейді. Қарасаң үлкен хикметтер айтылып тұр. Алла тағаланың адамзатқа беретін қазынасы ол бір судан инемен су алып шыққандай ғана деп тұр ғой, жұмсап жатқаны. Одан қаншама нәрселер. Сондықтан Алланың қазынасына арқа сүйе, Алланың жомарттығына сенде, сен жаңағы бір белгілі бір пайызға келген кезде сараңдық қылып қалма деп тұр да. Сен бер, мен саған берем деп Алла тағала өзі гарант болып уәде беріп тұр. Сондықтан былайша айтқан кезде адамның бүкіл жаңағы не дейді, сақтандырып қойғанда барлық жағынан. Біз жаңа айтып отырмыз, өзіміз кедейлікке ұшырап қалмаймыз, өзіміз мұқтаж болып қалмаймыз. Сондай болып қалмас үшін Алла тағала жан-жақтан сақтандырып қойып, сөйтіп барып кәне берші деп тұр да. Ол жерде әшейін біздің әрекетімізді көргісі келеді. Анау адамға Алла тағала өзі-ақ алып бергізеді. Өзі-ақ оның қолынан мал дүние бітірем десе бітіреді. Бірақ бұл жерде сені мен оның қарым-қатынасы, сені мен Раббыңның қарым-қатынасы, солар меңзеліп тұр да. Сені мен дүниенің қарым-қатынасы көрме. Бір түйір садақадан қаншама адамның рухани, жаңағы әлеуметтік мәселелері шешіліп жатыр. Сондықтан бұндай ой ешқашан болмау керек. Керісінше хадисте айтады: «Ма мин яумин юсбихул абду фихи илля малакани янзилан». Адам таң атырған кезде міндетті түрде оның қасына екі періште түседі. Сөйтеді де біреу айтады: «Аллахумма ати мунфиқан халафа». Я Алла, берген адамның бергенін толтыр дейді. Біреу мысалға бір қой садақа берсе, Алла тағала оған басқа қой бер деп дұға жасап тұр ғой. Екіншісі айтады дейді: «Аллахумма ати мумсикан талафа». Ал бермей ұстап қалғанның малын құртып жібер деп айтады дейді. Жойып жібер деп айтады. Жасырып отқан ертең өртеніп кетеді, суға кетеді, жоғалып кетеді, ұрлап кетеді, жаңағыдай ғой енді. Сондай нәрсені екі періште күнде таңертең осылай түсіп дұға жасайды екен да. Берсең орын толсын деп жатыр да саған. Періште айтып жатыр.
керек болса сен өзің жаңағы дұғаңа сенбесең періштенің дұғасын алла тағала келтіріп тұр да. Ал жаңа бермей жаңа ұстап отырғаны жоғалып кетсін мал деп жатыр да. Қарасаңыз осындай көптеген хикметтері бар екен. Ұстаз, рахмет, бүгін өте көп ақпарат алдық. Біздің экран артындағы көрермендер де өздеріне қажетті болған жақсы ақпараттарды алып енді соған амал етеді деген үміттеміз. Құрметті көрермен, арна қосулы болсын. Пікірлеріңізді астына қалдырыңыздар, лайк басыңыздар. Осындай керемет ақпараттарды барлық еліміз көрсін. Рахмет назарларыңызға.